Әлеуметтік аз қамтылған 250-ден аса отбасыға тегін азық-түлік себеттері таратылды. Игі бастамаға еріктілер мен кәсіпкерлер қолдау білдірген. Қайырымдылық шарасына біздің түсірілім тобы да қатысып қайтты. Қасиетті Рамазан айында ұйымдастырылған шараға 100-ден аса ерікті қатысты. Олар тізімде тұрған әр отбасыға себет толы азық-түліктерді таратып берді. Жалпы қорға жүгінетіндердің басым бөлігі жалғыз бастаналар екен. Атырау Рауан қоғамдық қоры 250 отбасыға береке жобасы арқылы азық-түлік себеттерін таратып жатырмыз. Бұл жоба бізде 2014 жылдан бері ұйымдастырылып келе жатыр. Жылына осындай жобаны 4 рет ұйымдастырамыз. Яғни 250 семьядан 4 рет жылына 1000 үстінде жанұяны қамтамасыз етеміз. Акциядан бұрын қор еріктілері арнайы сауда орталықтарының алдында бір апта бойы халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Сол себепті шараға қажетті қаражаттың көпшілігі жергілікті кәсіпкерлердің және қарапайым халықтың қолдауымен жиналған. Ерікті болу ерлік. Саят бос уақытында игі істермен айналысып, қолынан келгенше көмектесіп жүреді. Ораза айында шын мұқтаж жандарға септігім тисе екен дейді ол. Бұл іс-шараға қатысудағы мақсатымыз Аллаһтың разылығы және бір көптеген сауапта болу. Бұл іс-шараны көргеніміз сол Instagram желісінен, әлеуметтік желілерден танылған. Сол арқылы бізде байқап, осы кісілермен танысып, атсалысып, осы іс-шараға қатысудамыз. Мұқтаж отбасыларды бұл шынымен де мұқтаж отбасылар, оларға біздің көмек қажет. Сіздерді де осы шараға қатысуға, атсалысуға шақырамыз. Көмек алғандардың арасында ерекше бала тәрбиелеп отырған жанұялар да бар. Жеткізілген тәтті дәмдіге әсіресе балалар шат-шадыман болды. Қайырымды қолына енді осындай көмек жасап жатыр. Мың алғыс, енді көп-көп рахмет деймін осындай мұқтаж жандарға көмектесіп отырғандарына. Енді жұмыстарына табыс тілеймін. Көп-көп рахмет дейм. Қоғамдық қор мүшелері мұндай қайырымдылық шарасын аудандарда да өткізуді жоспарлап отыр. Оның аясында 1000-ға жуық отбасы азық-түлік себеттерімен қамтылмақ. Әди Жоламанұлы, жаңалықтар қызметі.